Голощекиннің Сталинге жазған хатында мына қазақтың интеллигенциясы өте күшті, қауіпті деп жазған болатын. Олар егер бізге теңдік беріп қойса, басқаларынан да айырылып қаламыз деп қауіптенген екен. Сол себепті қазақ интеллигенциясын құрбандыққа шалып жіберген. Ресей екі халықтан қорыққан. Бірі біз, екіншісі Украина. Сталин қазақ халқын оңайлықпен тізе бүктіре алмайтынын түсінеді де, ол тарихқа көз жүгіртеді. Тарихта американдықтардың үндістерді отарлау үшін алдарындағы бизондарды қырып салып, аштықтан әлсіретіп барып, халқын тізе бүктірген айтылған. Кейбір деректерде американдықтардың 105 миллион үндістің 95 миллионын өлтірген айтылады. Осы саясатты ұстанған Сталин украиндықтардың бидайын, қазақтардың малын тартып алып, аштықтан қыра бастаған. Бас көтереді ау деген қазақ интеллигенциясының 25 мыңын репрессияға ұшыратып, 25 мың ату жазасына бұйырған екен. Кезінде Ресейді мойындатқан әрбір алаштың арыс азаматы елім, жерім, ұрпағым деп барып жер құшты. Әрбір қазақ баласы өзінің кімнің ұрпағы екенін ұмытпауы тиіс. Жер отан. Сол жер үшін әр қазақтың қаны мен тері төгілген. Басымызға қандай күн туса да қазақ еліне қызмет етуге ант етем. Аштық ұйымдастырды қарға астына. Өйткені бүкіл Орта Азия халықтарының ішінде, мен қараңыз, мемлекет құрған. Өзінің ұлттық мүддесін табан түрде қорғай алатын бір ғана халық болды. Ол кім? Ол қазақ болатын. Өйткені қазақ халқы, қазақ мемлекеті күшті болып тұрса, онда кеңес үкіметінің, қазіргі Ресейдің саясаты не Өзбекстанға, не Түркменстан, не Қырғызстанға жете алмайтын еді. Бірінші Петрдің сол 1701 жылы 20 жылдар айтқан сөзі бар. Қазақ хандығы бүкіл Орта Азияның қақпасы деп. Қазақ хандығын бағындырсақ, онда Орта Азияның қақпасы ашылады деп. Ал содан бері саясат өзгерді ма? Қазір Қазақстан өзінің дербес, егеменді саясатын жүргізсе, Ресей не Өзбекстанға, Қырғызстанға, не Тәжікстанға ешқандай саясат жүргізе алмайтын еді. Қазақстанды аттап өте алмайды ғой. Қазақстанды айтқанда деп отырар еді. Көке, айтпа, бұл менің туысқан халықтарым деп. Ол Орынбордың жерін бермес еді. Ұлттың әкесі тарих, анасы тілі. Ұлтты тарихпен тәрбиеленеді ұлт. Егер тарихы менен тілін білмеген ұлт, ол өз тұғырындағы, өз орнындағы ұлт деп есептелінбейді. Сондықтан осыған қатты мән беруіміз керек біз. Ұрпақты тарихын білмей өскен, тілін білмей өскен ұлт, ол өзінен өзі жойылатын ұлт. Сондықтан осыған ұрпақтарымыз баса мән беру керек.